Сальвадордан 2000-ға жуық адам жаяу жүріп, Ақшқа жетуді көздеп отыр. Жаңа керуен американдық президент Дональд Трамптың заңсыз шекара асу бойынша тыйым салынған шешімне қарамастан көш бастапты. Ертеректе 3500-ден астам адам қазанның ортасында Гондурастан солтүстікке қарай бет алған еді. Ол керуен қазіргі таңда Мексиканың оңтүстігіне табан тірепті. Бұл тақырып американдық конгресс сайлауына дейінгі ең көп талқыланып жатқан дау-дамайдың бірі. Аталмыш сайлау 6 қарашаға жоспарланып. Сальвадордан азаматтар екі топқа бөлінген, олардың қатарында әйел адамдар мен балалар бар. Дональд Трамп мырза, біздер еңбеккор сальвадорлықтарымыз. Біз сіздердің босқындар туралы ойыңыз өзгерсе дейміз. Біздер еңбек еткенді жақсы көреміз. Егер біздер көштек, демек біздерге адам сияқты қарауды сұрағанымыз. Біздерді адамбыз, біздер қылмыскер емеспіз. Трамп мырза, бізді қолдауыңызды сұраймыз. Себебі біздер қылмыскерлер емеспіз. Біздер ұрлық жасап, не болмаса өзгеге зиян келтіргіміз келмейді. Біздер жұмыс жасағымыз келеді. Көп жұмыс жасап, ақша табуды жоспарлап отырмыз. Біздер Америкаға бар, бұл жерден жұмысқа тұру үшін Құдайға жалбарынып жатырмыз. Сальвадор, Гондурас пен гватемалық босқындар жақсы өмірді іздегендіктен туған елінен үдере көшіп жатыр. Олар кедейшілік шебінде өмір сүруде. Олардың айналасында қылмыс көбейген. Алайда президент Трамп ақштың шекарасын қорғауға ниетті. Ол 5000-нан астам әскерді жіберем деп, кейін жауынгерлердің санын 15000-ға дейін көбейткендігін мәлімдеді. Сондай-ақ орталық америкалық елдерге қаржылық қолдауын азайтып, Мексика шекарасын жабатындығын да жеткізді. Өзінің Твиттердегі парақшасында мексикалық билік өкілдері мұндай керуеннің жолын кесу үшін тиісті шараларды қолға алу керек деп жазба қалдырыпты. Лондонның Мэрилебон вокзалында күн сайын 60000-нан астам жолаушы жол жүреді. Ал вокзалдың қасында көлік үнемі лық толы болатын Мэрилин Роун көшесі орналасқан. Азаматтардың денсаулығын ластанған ауадан аман сақтап қалу үшін вокзалдың ішінде 4 бірдей ауаны тазалайтын құрылғы орнатылды. Темір жол вокзалдарында экология саласы бойынша ең қауіпті делінген аймақтардың бірі екендігі зерттеулерде анықталыпты. Ол жерде ластанған ауаның мөлшері тасжолдан гөрі көп болады. Қазіргі таңда вокзалдағы құрылғылар ластанған ауаны 3 фильтрден өткізіп тазалайды. Нәтижесінде құрылғыдан 95%-ға тазарған ауа шығады. Аталмыш технологияны Air Labs компаниясы жасақтап шығарған. Біздің мақсат бастанған ауаның мөлшерін азайту. Егер сіз отбасыңызды күтіп отырған кезде тазартылған аймақта бір сағат тіпті бірер минут болсаңыз, бұл денсаулық үшін өте пайдалы болады деген сөз. Мұндай құрылғы Мэрилебон вокзалында бір жылға дейін жұмыс жасамақ. Өткен жылы Air Labs компаниясы Лондонның көшелерінде жасыл орындықтар орнатқан еді. Оларда тиісті фильтрлармен жабдықталған. Ол құрылғыда 95%-ға ауаны тазартады. Бұл құрылғыны Копенгаген университетінің ғалымдары жасап шығарған. Ауаны тазартатын құрылғыларды аялдамаларда, балалар алаңдарында және көшеде орналасқан мейманханаларда орнатуға болады. Air Labs компаниясы өзге де темір жол вокзалдарында және метро станцияларында да аталмыш құрылғыны орнатып жатыр. Соңғы Европалық агентстволардың жүргізген зерттеулеріне қарағанда Европадағы қоршаған орта біртіндеп нашарлап келетін көрінеді. Еуропалық кеңес ғаламдық пактқа қол қойғысы келмейтін Австралияға байланысты өкінішін білдірді. Аталмыш келісімді Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері жасақтап шығарған еді. Келісім биылғы жылы шілдеде келісілген қауіпсіз көші-қон мәселесіне қатысты болғанды. Сол кезде құжатқа мүшелікке ие 193 елдің 192-сі қол қоюға дайын екендіктерін жеткізді. Келіссөздер барысында ақш қатыспады. Кейін келісімнен Венгрия шығатындықтарын мәлімдеп үлгерді. Қазіргі таңда Австрияның билігі келісімнің кейбір тармақтары елдің тәуелсіздігіне нұқсан келтіреді деп мәлімдеме жасап отыр. Олардың ойынша адам кедейшілікке байланысты немесе климатты жақтыртпағандықтан көшуге мүмкіндік бермейді деседі. Брюссель өкінішін білдіріп отырған тағы бір себеп Австрия қазіргі таңда Еурокеңеске төрағалық етіп отыр. Ғаламдық көші-қон мәселесінде мүшелікке ие 27 елдің атынан үлкен келіссөздер жүргізген еді. Біздер австриялық биліктің мұндай шешім қабылдағандықтарына өкініп отырмыз. Біздер әлі күнге дейін ғаламдық миграция ол баршамыз үшін үлкен сынақ. Сондай-ақ баршамызға үлкен жауапкершілік жүктейтіндігін білеміз. Оны тек бірге отырып жұмыстану арқылы белгілі бір нәтижеге қол жеткізуге болады.
2015 жылы Европаға босқындар көптеп келіп жатқан кезде Австрия ел тұрғындардың 1% құрайтын босқындарды қабылдаған еді. Европаға бас сауғалап келген азаматтар қиыр шығыс пен Африкадағы соғыстан қашқан болатын. Бұл австриялықтардың шамына тиді. Сол кезде парламент сайлауында азаматтар консерванттар үшін дауыс беріп, елдің премьер ретінде Себастьян Курц тағайындалды. Ол Австрияның халық партиясының лидері. Ол келешекте көші-қонның алдын аламын деп уәде берген еді. Көптеген аргентиналықтар стюардесса Сабина Посо секілді жұмасына бірнеше рет сиыр етін тұтынатын, алайда елдегі инфляцияның салдарынан ұлттық валюта әлсірегендіктен ас мәзірін өзгертуге тура келіпті. Мен бұрында жұмасына бірнеше рет сиыр етін даярлайтын едім. Қазіргі таңда мен еттен тамақ дайындамайтын болдым. Құс еті арзанға шығады. Құс етінен тағам даярлауға көштім. Аргентинаның орта табы өкілдерінің тарелкасында сиыр еті сирек кездесетін болды. Елдің экономикасы күйзеліске ұшырап жатыр. Ал жыл соңында инфляция мөлшері 44%-ді құрауы мүмкін. Алайда азаматтарға мұндай жағдайды қабылдау қиынға соғуда. Көптеген аргентиналықтар сиыр етін ұлттық тағамдарында қолданатын негізгі тағам ретінде таниды. Біздер ет пен балықты жемейтін болдық, себебі олардың бағасы шарықтап тұр. Жеміс-жидекті жеуді де азайттық, тіпті серуендеуге де шықпаймыз. Ет сататын сатушыларда соңғы айларда сауданың жоқтығын айтып отыр. Олар тек Ресей мен Қытайға баратын экспорттың арқасында аман қалған екен. Қос ел Аргентинаның тауарын көптеп сатып алады. Бұрында азаматтар етті килограммдап алатын, тіпті одан да көп алатын жағдайлар кездесетін. Қазіргі таңда түсім 30-40%-ға дейін төмендеп кетті. Олар қазіргі таңда жарты келі немесе бір кесек ет беруін сұрайды. Осы ретте Аргентинаның ет индустриясы 10 жылда болмаған құрғақшылықтың салдарынан зардап шегіп отыр. Ол жағдай 2017 жылдың аяғынан бері жалғасып келеді. Көптеген салқын өндірісте қызмет жасайтын компаниялардың саудасы төмендеп, олар шығынға батып жатыр. Олар шығынға шаш-етектен батты, алайда әзірге компаниялар жабылып жатқан жоқ. Соңғы зерттеулерге сүйенсек, елдің аумағында еттің тұтынуы соңғы 60 жылда болмаған ең төменгі көрсеткішті көрсетіп тұрған көрінеді. Кеплер телескопы міндетін атқарды. Ғарыштық Кеплер телескопы 9,5 жылға созылған миссиясын аяқтады. НАСА өкілдердің сөзінше құрылғының жанармайы біткен, байланысты үзілген. Ғарыштық обсерваторияның тапсырмасы экзопланеталарды іздеу болатын. Кеплер көмегімен тіршілік бар планетаны ашуға және ғаламаттың өзге де бөліктерінде тіршіліктің бар екендігін білуге жақындадық. Күн жүйесінің арғы жағынан Кеплер 2600-ден астам планета тапқан. Бұл планеталардың көлемі жер шарына сәйкес келеді. Олар жұлдыздан судың сұйық күйінде кездесе алатындай мүмкіндік бар қашықтықта орналасқан. Кеплер астрономияда жаңа кезең ашты. Аспан сферасының солтүстік жартысындағы үш шоқ жұлдыз Аққу, Лира мен Айдахар телескоптан көрінген. Кеплер орнына заманауи телескоп ТЭС келді. Ол сәуір айында іске қосылып, шілдеде ақпарат жинай бастады. НАСА-ның жаңа тапсырмалары Кеплер жаңалықтарына негізделетін болады. Бұл тест құрылғысы үшін де, Джеймс Уэб атындағы телескоп үшін де дұрыс шешім. Екеуі де ғаламатта тіршілік ошағыңыз деп жаңа деңгейге алып шығады. Қазір Кеплер телескобы жерден 150 миллион шақырым жерде қалқып жүр. Биылғы жылы 7 қарашада тойланатын Дивали мерекесі қарсаңында Индияның жоғарғы соты ел астанасы Нью-Делиде отшашуларды сатуға тыйым салды. Аталмыш шешім қала үстіне төніп тұрған смог үшін бірнеше рет қабылданған болатын. Отшашулар сататын дүкендер жабылуда, ендігі кезекте біреулер тыйымға қарамай фейерверктерді қолданса лицензиядан айырыламыз ба деген сатушылар дабыл қағуда. Десекте билік шараларын көпшілік негізсіз деп тануда. Барлығынан бұрын ауа салқындатқыштар ластануға алып келеді. Олар атмосфераны қыздырады. Міне соларға тыйым салу қажет. Тәулік бойы жұмыстанатын көліктер мен зауыттар, олар ауаны ластамаушы ма еді? Қазір ешкім отшашуды қолданбаса да ауа ластанып тұр. Жоғарғы сот осыны ескерсе екен деймін. Сот жасыл атанып кеткен, былайша айтқанда экологиялық отшашуларға рұқсат берген. Десекте сатып алушылар оларды қайдан аларын білмей дал болуда. Алдын ала отшашу алып қойғандар оларды қолдануда, балалар талап етуде. Делидегі көне қала дүкендеріне келсек, тек жасыл фейерверктер сатылады дейді.
Ал бұл Индияның оңтүстігіндегі Ченнай қаласы. Мұнда отшашуларды тек белгілі сағаттарда жағуға болады. Отшашу дүкендері жұмыс істеуде, десекте сауда қарқыны төмен. Мен отшашулар алуға келдім, бірақ көңілім толмай отыр. Сот таңертең және кешке 6 мен 8 аралығында отшашуға жағуға рұқсат берді. Сондықтан үлкен отшашулар ала алмаймыз. Дивали мерекесі де бұрынғыдай аталып өтпейді. Дивали басты үнді мерекесі. Оны отшашуларсыз елестету мүмкін емес. Атауы да Алау фестивалі деп аталады. Дивали мерекесі бүкіл ел бойынша тойланса да, ел астанасы Нью-Делиде отшашу сатылымының тең жартысы тиесілі еді. Отшашулардан жиналған түтін қаланы көмкеріп бірнеше күн тұрады. Феррари Луссо спорткарының табиғи көлемдегі нәзік үлгісі мен әлемдегі 3D принтерде шығарылған ең үлкен үстел. Бұл бұйымдар Гданьскта өтіп жатқан дизайнерлер форумының жәдігерлері. Үстел салмағы 260 килограмм. Ол бүтін. Бастысы бұл технология жобалау процесі ғана емес, өндіріс элементіне айналды. Үстелдің мысалында болашақта 3D таспаланған жиһаз шығаруға болатынын көреміз. Феррари үлгілерін Варшава политехникалық университетінің студенттері жасады, ал үстелді Wolf 3D компаниясы құрастырған. Көрмеде бұдан өзге кішкентай бұйымдар да бар. Ас үй құрылғылары, әшекейлер, үй интерьері дизайніне қатысты заттар. Ұйымдастырушылардың сөзінше аталмыш форум кішігірім болса да, сандық және 3D дизайнның дамуына септігін тигізбек. Бұл кішігірім сериямен шығарылатын тауарлардың өндірісін қысқартуға мүмкіндік береді. Форум эксклюзивті дизайнерлік заттарды құруға мүмкіндік береді. Форумда елдегі барлық студенттер қатысып, 3D дизайн әлеміндегі кәсіпқойлар да бақтарын сынауда. Олар автокөлік өндірісіне қатысты лекция мен презентация өткізеді. Студенттерге сонымен қатар 3D таспалау технологиясын тереңірек таныстырады. Бүгінде 3 деңгейлі баспа өндіріс, тағам, медицина және өзге салаларда да қолданылады. Ас үйдегі қоңыздар мен құрттар пайда болса, жақсылық қапармайды әрине. Десекте, Канберрадағы бір мектеп класс үшін жәндіктер бастық ингредиент. Бұл мектеп оқушылары тағамды құмырсқалар, шегірткелер мен құрттардан жасайды. Айта кетелік, бұл тағамтану сабағы емес, экология сабағы. Оларды ұстап көріп сезуге, көруге болады. Сабақ қызығырақ өтеді. Әлемдегі 2 миллиардтан астам адам өз мәзіріне жәндіктерді қосады. Десекте, мына оқушылар жәндіктердің ас мәзіріне кіруін, батыс әлеміне бейімделуін зерттеуде. Жәндіктер қайта жаңарады, олардың тағамына аз қаржы жұмсалады. Олар метан газын шығармайды. Бүгінгі мәзір қоңыз қосылған печенье, құмырсқалар мен құрттар қосылған начос және шегірткелер қосылған балмұздақ. Мен бұны өзгелер жеп жатқанын көргенде, олар жегенді мен де жей аламын деп ойлаймын. Мен начостың дәмін таттым, енді жемеймін. Мұғалімнің сөзінше сабақ жоғарғы деңгейде өтті. Мүмкін шегірткелі чипсы жасап, попкорн түрінде қолданамыз. Болашақта мәзірімізді кеңейтеміз. Балалар бірегей заты деп тауып жатады. Айта кетелік, шегірткелер, жібек құрттар мен термиттер жеуге жарамды.